Автор Андрей Шевченко. Санат білім беру. Дереккөз Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің блог платформасы. Сәлеметсіз бе, менің ұлым лицей сыныбында оқиды. Олардың оқу кестесіне арнай курс деген пән енгізіліпті. Онда математика, ағылшын, биология пәндерінен өзге риторика бойынша қосымша сабақ өткізіледі. Мұғалімдер риторикадан ресейлік автордың оқулығын сатып алуымызға болады деді. Мектептегілерден неліктен бұл кітаптар бюджет есебінен алынбайды деп сұрағанымызда, ондағылар ресейлік баспадан шыққан кітаптарды сатып алуға болмайтынын, ал Қазақстанда мұндай оқулық шығарылмайды. Айтты. Риторика пәнінен оқулық жоғын біле тұра, оны оқу бағдарламасына қалай қосуға болады? Құрметті Андрей, Қазақстан Республикасы білім туралы заңының 5-ші бап 27-ші тармағына сәйкес, білім беру мекемелерін оқулықпен қамту мақсатында құзырлы орган жыл сайын оқулықтардың, көмекші оқу құралдарының және қосымша әдебиеттің тізімін бекітеді. Риторика оқулығы бұл тізімде жоқ, сондықтан бюджет есебінен ол үшін қаржы қарастырылмаған. Риторика курсының оқу жоспарына қосылуы жөнінде айтсақ, оқушылардың қызығушылығын ескеріп жасалатын оқу жоспарының вариативті бөлімі мектеп әкімшілігі тарапынан әзірленеді. Сіз арнайы курс оқулығын сатып алуға міндетті демессіз. Бұл курстарды әр мектеп өздерінің педагогикалық ұжымының, яғни пән мұғалімдерінің мүмкіндіктеріне пайдаланады. Сол себепті әр мектепте өз курстарының топтамасы құрылады. Таңдауы бойынша курстардың енгізуінің басты мақсаты білім алушылардың жеке қажеттілігін жүзеге асыру. Сонымен қатар, саралап оқытуды жүзеге асыру қарастырылып отыр. Еліміздің көптеген мектептерінде өздерінің оқушыларының оқу және оқу пәндерінің не болмаса оқу пәнінің ішіндегі жекелеген тақырыптарды тереңдетіп оқытуға арналған курстар ұсынады. Және ол курстар қолданбалы сипатқа ие болады.